Жылағым келіп кетті. Мисс Рауана, мен сізден күшті прогресс көріп, өзім риза болып отырмын бүгін ше. Иә, өзім мен Иә? де негізі андай сәл оқып, жалығып кететінмін тұғын. Негізі қанша курс сатып алдым ғой андай. Бір айдан кейін уже точно оқымаймын, болды, шаршап кеттім деп сөйтемін тұғын. Сіз 3 ай оқысаңыз, представляете, қалай сөйлейтін боласыз? Сіз қазір уже қалай сөйлеп жатырсыз? Тема, мен өзім қатты қуанып отырмын. It sounds дегенге вообще деп, прям сабақтағы нәрселер, жылағым келіп кетті. Сабақтағы нәрселерді қолданып жатырсыз деп қатты қуанып отырмын. Жаңа шетелге шыққан кезде қатты қиналдым. Особо бүйтіп қиналып та жатқан жоқпын, андай бір оқимын 1-2 сағат, бүйтіп миым ашып жатқан жоқ та, соған риза болып жатырмын. Молодец. Сабақты негізі мен қанша сатып алғанмын и ұйықтап қалатын тұғым, қоямын да, ұйықтап қалатынмын. Ондай емес та, сізде андай бір есіңді жинап алатын жерлер бар да, сонымен Иә, қызығып оқып кетемін. Видео сабақта да айтамын ғой, иә, мен түсінемін деп ше. Сол әсер етеді негізі. Иә, білемін ғой Бір примерно. ана бір алдында отырған сияқты болып тұрасыз ба?